Кешір достар, армысыздар жайдарманның жанкүйерлері. Бүгін Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған тарих маусымының тарихи сәті. Маусым басында 20 топты үкілеп қосқан едік, соның бесеуі ақтық мәреде. Бақ шаба ма, бап шаба ма оны ойын барысында көре жатармыз. Ендеше бар жанарды жаулаған жайдарман ашық. Чемпиондыққа соңғы қадам, ақтық мәреге сүрінбей жеткендер де, қазылардың көңілінен шығып, солардың өтінішімен өткендер де бар. Бірақ қазір барлығы да тең жағдайда, ендеше жеңімпаз атанудан мақсат тұтып келген топтармен таныс болыңыздар. Алматы қаласы екінші рет финалда. Жастар! Алғаш рет жоғары лигада финалда Сырдария университеті оңтүстік Қазақстан облысы Сырдария құрамасы. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті Күлтегін Астана. Атырау облысы Қызылқоға ауданы Сағыз құрамасы. Және 5-ші топ Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданының құрамасы. Қазар алқасының құрамымен таныс болыңыздар. Айбек Қалиев. Көпен Әмірбеков. Қазар алқасының төрағасы Берік Уәли. Мұрат Әбенов. Және өзіміздің сарбала Максим Рожин. Жақсы, бүгінгі тарих маусымында әрине тарихи тақырып біздің тарих деп аталады. Бүгінгі ойынымыз 4 сайыстан тұрады. Сәлемдесу, 5 сайыс, бейне сайыс, үй тапсырмасы, жалпы ойын қызық болады деп күтілуде. Жолдарың болсын. Бәрекелді. Қазақстан КВН одағы атынан республикалық жоғары лига сайыстарына былтырғы маусымнан бастап қолдау көрсетіп келе жатқан Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатына алғысымызды айтамыз. Жалпы тақырып біздің тарих, сәлемдесу тақырыбы өткенге сабақ, келешеге өнеге, жоғары бал 5 ұпай. Былтыр ғана Премьер лига ойындарының жеңімпазы болған, алдыңғы жылы бірінші лиганың жеңімпазы болған, биыл жоғары лиганы бағындыруға келген Сырдария құрамасы оңтүстік Қазақстан облысы. Сәлем, Астана дейтін, Астана саған қыз ба? Жоқ, залда отыр ма Астана? Астаналықтар десей, дұрыс сөйлеу керек қадам деген. Пенал құтты болсын! Оу! Біріншіден пенал емес, финал. Екіншіден құтты болса дейтін саған бұл той ма? Жоқ, нағашың 60 жылдығы ма? Не болды, нәке әр сөзімізге қаталып? Сен сөйлегенде жоқсың ғой? Оңысы мен саған қадалатын садақтың жебесін ба? Мәке, жай-шай шетке тұрып алғасын ба? Енді қазақты айтады ғой, шетте тұрған еркектің ырысы артық деп. Жалпы әзіл, әзіл, достар, естеріңізде болса, біз алтын қойында әр қатарға ойнаған болатымыз. Бүгін ерекше болсын, әр адамға ойнаймыз бүгін. Бүгін біз Қазар алқасындағы Айбек аға үшін өнейміз. Бірақ қалған көрермендер өтініш сәл сабыр сақтап, өтініш. Ешкімді ала алмаймыз, әзіл барлығыңызға жетеді. Көп. Мәке,
мен қалған көрермендерді алаңдата тұрайын. Иә, алаңдата тұр. Ал, кәм, бәрін бері қараймыз, кәм. Кәм, бәрін. Қарамаңыздар ояға, қарамаңыздар маған. Қайырлы кеш, Айбек аға! Айбек аға, көз алдыңызға елестетіңіз. Айтыстан жүлделі орын алып, көшеде такси тоқтатып тұрсыз. Такси, такси. Мега 30 мың. 5 теңге қосай тағы. Сізбен бірге болған Сырдария қарамасы. Рахмет. Енді мына жақта бір тағы да мен. Мәке, мынау болмайды. Бір адамнан өнейтін осақ, мына жерде мыңнан астам адам отыр ғой. Келесі жылы финалға дейін өнейміз ғой. Болмайды ғой. Ең құрғанда екі адамнан өнейтін. Құрмет достар, құрмет достар. Біз не үшін осынша халықтың ішінен Айбек аға үшін ойнадық? Себебі Айбек ағаның жұбайы оңтүстіктен. Яғни біздің әпше. Сонда Айбек аға бізге жезде. Сіздер білмейсіздер ғой, жездесімен жетісайда қалай ойнайтын. Қайным қойсай? Есіп ойнайды бұл әшейіні. Сіздер білмейсіздер. А, Есен аға білет, Есен аға білет. Себеп Есен аға да бізге жезде. Жалпы бүгін бажалардың отырысы отыр екен ғой. А, көпен қайнаға? Сізді теледидан көргенде, о, көпен ата деушем, өмірде жас көрінедіңіз. На, бет-бет көріп отқаннан кейін ба, айтпақшы, бет-бет не болды, бәке? О, қалайсыз, Макс аға? Ренжімекші, мәке дегім ақ кеп тұр. Бірақ, Мұрат ағаны Макс демеймін ғой, дұрыс па? Өй, мәке, бізбен де сөйлессеңізші. Тұра тұр, финалды сен емес қой шешетін. Таныс жағдай ма, мәке? Марат, ол жері тек сулар. Ендеше біз сәлемдесудің басын намыс доданың жүргізушісінің сөзімен бастаймыз. Туа, ду, а, то, параваши! Let's go! Монограммасы ерте қосылып кеткен қобызшы. Бокс залында болған жағдай. Жалпы ережемен түсіндіріп өтейін, шынтақпен ұруға болмайды. Сосын желкеден ұруға болмайды. Сосын белден төмен ұрмаңдар, белден жоғарыда ұрмаңдар. Бір-біріңіз сыйлаңдар. Ата-аналарың айтқан тыңдаңдар. Ең бас сабақ жақсы оқыңдар. Мектепте қалай оқисың, солай кетесің. Мен кезінде оқымадым, жүрісім мынау. Сенде мүмкіндік бар. Сенде екесі, алты есе мүмкіндік бар. Оқыңдар, ерегіспеңдер, төбелеспей ақ қойыңдаршы! Сөз соңында достар. Жалпы осы күнге дейін бізге жанкүйер болып, әрбір ойынымызды қалдырмай көрген көрермендерге мың алғыс. Ал жанкүйер болып, кейбір ойындарымызды қалдырып көргендерге 500 алғыс. Әзіл, әзіл, айтайын дейін бұл емес. Біз әр ойынға келгенде көреміз. Жаснар десе ар жақ шулдайды, аягөз десе мына жақ шулдайды, сағыз десе арттағылар шулдайды,
жетісай десе балкон жылдайды. Күлтегін десе сырттағылар жылдап атады. Байқағаным көп жылдайсыздар негіз. Бірақ айтайын деген бұл емес. Бүгін сіздер үшін, достар сіздер үшін, Сырдария, Жаснар, Сағыз, Аягөз және Күлтегін секілді топтар өнер көрсетеді. Бізді бөлмеңіздер, барлығына бірдей қошемет тұрыңыздар. Өйткені, сіздер жайдарманды сүйетін адал көрерменсіздер. Сіздермен бірге болған Сырдария құрамасы, Сырдария университеті, жетісайдың рухани байлығы. Рахмет! Рахмет, Сырдария құрамасы Сырдария университетінің басшылығына алғыстарын білдіреді. Сәлемдесуді жалғастырамыз. Жоғары лигада екінші рет, финалда алғаш рет махаббаттың отанынан келген Аягөз құрамасы. Жайдарманның жүректері саналы Тарих дейтін маусымды тамылы жаты Қарсы алыңдар көптен көпке финалды Бұл жайдарман, көңілде жайдарман Жанымды жадыратын бұл жайдарман Жайдарман, көңілде жайдарман Көңілге ән беретін сән беретін Бұл жайдарман Сәлем, Қазақстан! Жалпы құрметті көрермендер, бүгін финал. Финал болғандықтан біз актерлік шеберлігімізді көрсетейік деп тұрмыз. Біз қазір осылай сөйлеп тұрып жылай саламыз. Жылап тұрып күліп кетеміз де. Күліп тұрып ана, сүйкімсіз болып кетеміз бейді. Халқа жақ мәзілдер мен Аягөз құрамасы. Біздің әрбір іс-әрекетіміз тарихта қалуы мүмкін. Көрейік банкоматта. Пожалуйста, выберите язык. Сіз қазақ тілін таңдадыңыз. Құрметті көрермендер! Тарихта бұрын соңды мұндай оқиға болмаған. Қазақстанда қазақ тілін таңдаған. Алғашқы адам табылды. Аға, сіз не себептен қазақ тілін таңдадыңыз? Не знаю, я случайно нажал. Көрейік, Аягөз қаласы мейрамхана өзін-өзінің көрсете алмай жүрген даяршы. Ал енді не дейміз, мына екі жас бақытты болсын, екі бастары үш бас болып олын. Мынау жетінші дастархан, вилкағасы жеті батыр ма? Бар ғой, үшінші дастархан барлығы бар ма? Ойбай, өткенде бір тойда қызық болып. Төртінші дастархандағы бір ағамыз бен апайымызға вилкағасы жетпей қап, о кісілер тойдың басынан тойдың соңында тамақ ішпей қайтқан. А, кешіріңіздер. Кешкі сағат 6, жұмыс уақыты аяқталды, ауруханада. Саламатсыз ба? Жұмыс уақыты бітті ғой. Ау? Жұмыс уақыты бітті мен, қайтан болды. Қалай? Қабылдамайын болды, жұмыс уақыты бітті. Кімді? Сізді қабылдамайын, жұмыс уақыты. Қалай қабылдамайсың сен? Қалай қабылдамайсың, білесің ба мен сізді қаншама сағат күткенімді? Мен таңғы 6-дан кешкі 6-ға дейін осы жерде отырдым сізді күтіп. Білесіз ба, қаншама ата кіргізген, 4 ата, 5 апа кіргіздім, білесіз ба, баласы мен деген 16 әйел кіріп кетті. Білесіз ба, мен сізді күтіп, шаршаған соншал, қалтамдағы ұял телефонды алып, керек емес контактілер, керек емес фотоларды жойдым.
Сіз қандай адамсыз? Мен сізді күткенім соншалық. Мына баннерлерді көрдіңіз ба, плакаттарды? Әй, соның бәрін оқып шықтым ғой мен. Туберкулезбен қалай ем қолдану керек екенін білемін. Жас сәбиді қалай емдеу керек екенін білемін мен. Қалай түсінбейсің, кірем мен. Ал сары ауру туралы айтшы ма? Білмейсің ба? Енді бе кеп түсінбеймін. Қазақтың салт-дәстүрі қыз алып қашу Голливудтық фильмдердің нұсқасында. Қызымды алып қашып кетті. Қызымнан ешқандай хабар жоқ. Бір нәрсе істесеңізші. Күләш апай. Айжанның құрбысы. Күләш апай. Қызым қайда? Айжан қоршауда қалды. Төрт есікте төрт әже жатыр. Қарғыс атқыр бәріне сен кінәлісің. Сен осы қара жұмыстарың болмаса біздің қызымызды ешкімді алып қашпаушы еді. Сізге звонда отыр ұрлар. Алыңыз да біраз созуға тырысыңыз. Біз олардың қайда екенін анықтайық. Алло, менің қызым қалай? Мен қызым дауысын есту керекпін. Сос. Егер оның басынан бір талша сүт болса, мен сендерді тондырмаймын. Сос. Тақ. Мараттарың қалдар қалай? Сәрсендер не болып отыр? Аудидің стойкасын әр бастады ма? А, жақсы. Жоқ, сөз сөйлей беріңіз. Менде тариф қой, тариф. Бұл іспен енді біз айналсамыз. Қарғыс атқыр федералды! Сіздер кімсіздер? Айжан нағашысымыз. Ағатай! Ауда намысын қорғағандықтан Аягөздегі 50 мың адам қазір біз үшін тақымын қысып отыр. Көрдіңіздер мағайын, Аягөзде 50 мың жылқы бар. Жігіті батыр, қызы қарагөз, чемпиондыққа деген үмітпен Аягөз. Аягөз құрамасы Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданының басшылығына алғыстарын білдіреді. Тарих маусымындағы ең тарихи топ. Күлтегін Астана. Тарихи финалда тарихи топ Күлтегін! Я, достар, бұл әуен сіздерге өте таныс. Біз бұл әуенді айына бір рет 7000 теңгеден тыңдаймыз. Мен 2000 теңгеден тыңдап жүрмін ғой, қақпан артында. Біз бүгінгі ойында өзімізді бейне бір Астана аренада ойнап жатқанда сезініп тұрмыз. Енді рас қой, қараңдар, залда студенттер, Нұр Отанның адамдары, 5 төреші, 11 ойыншы. Сөйтсе қазір бір әзіл күлкілі ол. Халық орнынан аттырып, осы әзілді орындаған Серікқали! Қуаныш! Серікқали! Қуаныш! Серікқали! Қуаныш! Десе е? Олай болса, тарихи шайқастың алдында бір бой қыздырып алайық, кетті! Жетінші маусымда төртінші финал кетті! Евразия ұлттық университеті еден жуатын апайымыздың туған күнінде. Майра апай, туған күніңізбен! Ой, жа,
ой, ой. Салаға да да келемін жаяу тағы да. Жүрек көзің өстіш түзілдеп қабылда. Сақ патшайымы Тамирис қанша жерден патшайым болғанмен ол да әйел. Кир, жеріңнің жартысын маған бересің. Жоқ, бермейм. Берші! Басын алындар мынаны. Салаға да да келемін жаяу тағы да. Жүрек көзің өстіш түзілдеп қабылда. Тойда кішкентай балалар асабаға әрдайым кедергі жасайды. Қайыр келе олай болса тойымыз құтты болсын. Ұлан қайыр атраптағы ұлан қайыр тойға қош келдіңіздер. Құдаларымызға келдіңіздер екен барымыз алқайынет қарсалсақтар болады. Той бастарымыз алайыдыр. Алдырыңызда адаммен астан алып отырыңыздер. Құлама қызым, жылама қызым, әйгейін жылама. Негізі бұл кішкентай балалар үлкен миссия орындап жүр. Құдалар келді, құдалар. Сүрікте, сүрікте, құдаларымыз да келген. Той бастар дайын, той бастар. Жақсы, той бастарымыз да келген. Құлама қызым, жылама қызым. Құлама қызым, жылама қызым. Салаға да да келемін жаяу тағы да. Жүрек көзің өстіш түзілдеп қабылда. Бағына. Нұр Отан ғимаратының алдындағы махаббат. О, қарындас, екеуіміз бірге болсақ, неке сарайына дейін 100 нақты қадам жасаймыз. Екеуіміз бірге болсақ, жас отбасы бағдарламасы бойынша пәтер аламыз. Екеуіміздің балаларымыз 100 мектеп, 100 аурухана бағдарламасымен білім алып емделетін болады. Екеуіміз мәңгілік елде мәңгі бақытты боламыз. Тек келіссеңіз болды ару. Мен жай ғана ару емеспін. Мен Алтайдың ар жағынан келген арумын. Бұның барлығы бізге қарастырылған. Енді соның бәрін қарастырып жатқан біз ғой, біз. Құрметті достар, өткенге өнеге, келешекке үлгі. Тарих маусымы тарихи топ күлтегін, рахмет. Рахмет. Күлтегін командасы Еуразия ұлттық университетінің басшылығына алғыстарын білдіреді. Қазақстан КВН одағына, Нұр Отан партиясына алғысымызды айта отырып, сәлемдесуді жалғастырамыз. Ортада нағыз ауылдың қыз жігіттері барлықтарыңызға өте жақсы таныс. Сағыз, Атырау облысы. Ұнатады шында көңілі шырқауды, таулар жоқ төбемізден бұл тауды. Тодағай боп туылмадық әттең ай, Атырауға әкелермен бір тауды. Ән қалай, Астана? Биде сұрас, биде, биде сұрас. Кетші. Біздер Атырау облысы Сағыз ауылында тұратын кісілеріміз. Атырау
қара уылдырыққа байғала. Сондықтан да бүгін қазылар алқасына Атыраудан арнайы қара уылдырық алып келдік. Келесі әніміз қара уылдырыққа арналады. Жайықтан, Каспийден сені іздедім. Жоқсың сен, қайдасың, соны білмедім. Бірде барсың, бірде жоқ, сен бір елесің. Жоқсың сен, қайдасың, соны білмедім. Январский снега. Шабук. Ау. Менде ана туралы өлең айтайыншы. Айт. Она вернется. Она вернется. Жандос, бұл ана туралы өлең емес қо? Онда әке туралы айтайыншы. Айт. Әке вернется. Эй. Кеше? Дым болған жоқ. Тыныш келдік. Бірақ алдын күні үйде жүрсек, үйдің іші сап-салқын болып кетті. Сосын құттай жылынып алайық деп жайлап бөлмеге екі құттай ақтас қойдық та, үстіне қазан қойып, астына құттай жақ болып едік қой. Үйдің іші көк түтін болып кетті. Кішкенен кейін деген дауыс шығып кетті. Терезеден барып қарасақ, қолында шлянкісі бар. Басына каски киген біреу сатымен бізге жүгіріп шығып жатыр. Е, мынау ұры болар, бірдеңе ұрлайын деп жүрген болар деп жайлап. Ұрлайын деп жүрген болар деп, кет ары қарай деп итеріп жібереді қой. Деген дауыс шығып кетті. Терезеден тағы да қараса, жаңағы ұрын ауруханаға алып жатыр. Кішкенен есікті тарсылдатып қағып жатыр. Ашыңдар, ашыңдар, не істеп жатсыңдар, ашыңдар, полиция шақырамын дейді. Апа, шақырмай қойыңызшы, дастарқан қоятын дым жоқ деп едік қой. Өй, кетер, я деп кетіп қалды. Болды, ұйықтап қалдық сосын. Жапок. Ау. Мен біздің командада бір қызға ғашықпын. Қай қыз? Айтпайым. Пүшін, үстіңе не киіп алғансың? Қалай не киіп алғансың? Маден и Казахстан, зрем Казахстане. Могу показать, вот написано. Казахстанская легкая промышленность. Туфли тоже казахстанские. Ми патриоты. Пүшін. Чу? И. Нұр Отан партиясы жайдарман ойындарына қолдау көрсетіп отыр. Сонымен қатар бүгін залда Нұр Отандық ағаларымыз келіп отыр. Ой, келіп отыр ма не? Иә. Жұмыс жоқ, жұмыс керек, жұмыс. Кім айтты? Команда түгіл қаңғып жүр жұмыс керек. Кім кім айтты? Үй керек үй тасқалаң артына да, қанша атырдың артынан үй керек үй кім кім айтты? Кім? Не ол? Іштей іште тайтып адам отқан сияқты қойды. А
Атырау облысында бекіре 2013 жедел алдын алу іс-шараларының көктемгі маусым аяқталды. Бұл шара кезінде өңірдегі барлық деңгейдегі құзырлы органдардың қырағылығы күшейтілгенмен заңдатта пайда тапқысы келетін браконьерлердің әрекеті тыйылар емес. Бізді айтып отыр ма? Саға, мыналардың ойындары қашан бітеді? Келесі әніміз жақында Геннадий Головкинмен жекпе-жекке шығып, ұтылып қалған Давид Леменнің әні. Геннадий мен кездесуге асығып келем, Головкинді ұйықтатсам деп армандап жүрем. Ұтылыпке шыққан кезде мен кетемін ұйықтап, ұйықтап кетем түсім деген ана көре. Январский снега замирает цветы. Құрметті жоғарда отырған ағалар, неме? Егер де Атырауға қыдырып келетін болсаңыздар, сағыз жақпен айналып келесіздер ме? Біздің жақтында жолдар жөнделіп қалсын. Ойнымыздың соңын Хан Чатырға бірінші рет киінуге бара жатырған жігіттің сөзімен аяқтаймыз. 2-3 мінеге жететін бар? Рахмет! Жігіттер артық айтсам күнә тақпа, батайық күлі бойында барақатқа, өмірден кәрі дөтер бәрі бекер. Берілген тірлік бізге барақатқа, өмірден кәрі дөтер бәрі бекер. Рахмет! Бәрекелді! Сағыз құрама командасы, Атырау облысы, жастар саясаты мәселелер басқармасына алғыстарын білдіреді. Және соңғы сәлемдесу. Екінші рет финалда оңтүстік Астананың намысын қорғайтын Жаснар Алматы. Сәлем Астана! Құрметті астаналықтар, мына Елорда біздің Алматыға қарағанда өте қатты дамып кеткенсіздер сіздер. Шынымен, сіздерде бір аялдаманың өзі 10 миллион теңге тұрады. Бізде Алматыда бүкіл аялдаманы қосқан кезде 700 теңге ма, сондай шығар? Ойлашы, 10 миллионға аялдама салды ғой, сөйтсе сол көшеден мүлдем автобус жүрмейтін болса, ә? Сол 10 миллион теңгелік аялдаманы кішкентай бір шетін сындырып алып, ломбардқа өткізіп жіберсең, ә? Ой, ол алтын емес қой. Қой? Иә. Құрметті көрермендер, бүгінгі ойында керемет ойын көрсету үшін біз Есен ағаның өзінен ақыл сұрадық. Өзің бастан өткізгеннен кейін ақыл айту әрине қиын. Бірақ қателіктен сабақ алу үлкен жетістік. Мен Есен Елеукен өзім мен балаларымның чемпион болғанын қалаймын. Сома дейін көрейік та? Қойшай, солай айтты ғой, бәрібір не қаласың? Алматы қаласы Жаснар Жайдарман тобы чемпиондар! Кейде адамдар әңгімені ортасынан тыңдап, не болып жатқанын білмей жатады. Сонымен отбасында. Содан балам, анау жылқы қалай? Ол жылқы мал болмады. Не байлауға келмейді, не тұсамыстауға келмейді. Бір жерге баруға қорқам соны мініп. Астыңа мінген атыңа сенбе дейді, қойындағы қатыңа сенбе дейді. Сенбейм бұл. Не істейсің енді оны? Білмейм, соғымға сойып тастайын десем арық. Жаңағы жерде не арба шеге алмайсың оған?
Соң кезде бар ғой, соның жүрісі де ұнап жүрген жоқ маған. Мүлдем ұнамайды, керек емес, тастаймау деймін соны. Дұрыс. Тархан, не айтып отырсың сен? Мені естіп жатыр деп ойламайсың ба сен? Осы үйдің отымен кіріп күлімен шығам ғой. Құршы бар, еркектен тірлен арыспай, бар кет. Содан? Содан ана көрші серік он екі қойға сұрап еді, соны бере саламау деймін айырмастан. Ей, оны жеті қойға да алмайды ғой оны. Құрмет көрермендер, бүгін Астанадағы маусымдық соңғы ойынымыз. Біз бұл сахнадан 5 жыл бойына әзілдедік, әңгіме де айттық, бүгін әндеткенді жөн көрдік. Жайдарман бұл мектеп, бірлік пен достыққа беттеп. Күн келді үздігін анықтар, соңғы қадам мәресіне жетпек. Қалады соңында шын достық нағыз. Маусым бойы қолдаған сіздерге де алғыз. Бұл әуен тарихта қалар деп мәңгі. Есен аға шырқасыншы жалғыз. Айғызды жетті күлтегін сағыз. Және Алматы жиырмазы нағыз. Жайдары жастар бас қосты. Тарих маусыма жасынар Алматы. Бұл ойын бәрін арман. Талай жасты шындаған. Үйімізге айналған. Баурап алған бұл жайдарман. Бұл ойын бәрін ярман. Талай жасты шындаған. Үйімізге айналған. Бұл жайдарман, бұл жайдарман. Сәлемдесу аяқталды, енді келесі сайысымыз 5 сайыс. 5 сайыс осы соңғы 4 финалда ойнатылып келе жатырған өзіміздің төл туынды сайысымыз. Командалар ортаға. Бағалап жіберейік, сәлемдесу жоғары ұпай 5, Сырдария құрамасы 7 сай. 5. 5, 5, 5, 4. 4 бүтін ондан 8 ұпай. Аягөз. 4, 5, 5, 4, 4. 4 бүтін ондан 4 ұпай. Күлтегін Астана. 5, 5, 5, 5, 5, толық 5 ұпай. Сағыз Атырау. 4, 5, 5, 5, 5, 4 бүтін ондан 8 ұпай. Жасынар Алматы. 4, 4, 5, 5, 4, 4 бүтін ондан 4 ұпай. Құрметті қазылар алқасы, 5 сайыс ұнамаған команданың реттік санын көтересіздер. Бастайық. Бірінші мақал мәтел. Сағыз. Боранды күні ит балаға барып, кеттік құтырайық депті. Екінші, ер жігіттің екі сөйлегені тұтыққаны. Жасынар. Күйеу 100 жылдық, құда 1000 жылдық, Инстаграм 15 секунд. Екінші. Екінші. Жаман әкім кетем деп қорықты. Күлтегін. Шешеннің сөзі ортақ, шебердің қолы ортақ, екелге байқоңыр ортақ. Екінші. Балалы үй балапан арнасын қарайды. Аягөз. Қаза-қаза шахтер боласың, ұрса-ұрса вахтер боласың. Екінші. Соңғы әкімнің жүгі ауыр. Жетсе. Тағы да қайырлы кеш достар. Бірінші мақал. Жүз теңгең болғанша жүз мектеп жүз ауруханаң болсын. Екінші. Өзің білмегенді кісіден сұра. Кісі жоқ болса кішіден сұра. Ешкім жоқ болса күт келеді ғой біреу. Қай командамен қош айтсамыз?
Сағыз. Рахмет. 0.16 пай. Екінші айналым әуенді әзіл. Жаснар. Бақ ішінде қызыл алма, қызыл алма. Бірін таңда үзіп ал да жуып же. Күлтегін. Алматыда. Келе жатсам көшеде көңілім тасып, бір трамвай келеді жүзбен басып. Жеделдетіп жанына барғанымда, жүргізуші отыр ғой басын қасып. Ой пырмай, ой трамвай. Айгүз. Ханшайымым ау, жүрегім менен айлығымның иесі. Қымбат киім мен қымбат шубы иесі. Сүйтесің сен дағы жыныма тиесің. Қысқасы сен ла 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 ла. Жетсай. Молданың айтқан әні. Бәрін кестім. Ән тыңдайық. Бәрін кестім, жылаған жоқ алдымда әлі ешкім. Дәл мендей ұғалмайды жаның дешкім. Құтты болсын сүнде тойы. Рахмет. Қош айтсамыз. Қай командымен қош айтсамыз. Жаснар, рахмет. Келесі айналым жаңылтпаштар. Жаңылтпаш, күлтегін. Студент жүр еркін, себеп оған серпін. Серпілістің көркін келтіретін еркім. Серпіліс пен серпін бес көтерер мүмкін. Аягөз. Бақ-бақ еткен бақаның басынан бақылаш кемен ұрғанда байқыс бақаның басы айналып балшыққа бұл жете түсті бітті. Жетсай. Шабыстық атта солтүстік жақта, шығыста қақпа, батыста не зәтпе, қарағанды да шақта, ал бізде мақта, аққудатпа, досын сатта, осын жатта, ұшудан сақта. Қай командымен қош айтсамыз. Күлтегін, рахмет. Финал. Қалжың өлең. Шумақтары, кеттік. Қазақстан футбол құрамасы бақытты күндер кешпейді. Жеңіс құтты болсын дегенде тек 9 майда естейді. Жетсай. Қараңғы тыныштық үйдемін. Жарық жоқ, көзімді ілмедім. Сен шықтың арғылау бөлмеден. Электрик екенді білмедім. Жеңімпаз команданың реттік санын көтересіздер. Жеңімпаз. Жетсай. Ұпай сандары Сағыз 0.16, Жасында 0.17, Күлтегін 0.18, Аягөз 0.19 және Сырдария толық 1 пай. Енді бейнесайысқа кезек береміз. Жалпы командалар өз ойындағы әзіл форматындағы бейнесайысты ұсынады. Жоғары бал 4 ұпай, Сағыз Атырау облысы. Сапалы тауар дайындап шығару кез келген адамның қолынан келмейді. Ал біздің ше? Жігіттер, алғаш рет ақтық мәредеміз. Сондықтан да бәріміз бірге. Ей, ұстап-ұсташ. Есепсің жарықты ғошы. Әділғазыларға сыйлық апаруымыз керек. Не береміз? Таптым, қара ұлдырға апарамыз. Ол үшін балық алайық.
шығады шыңда көңілі шырқауды. Таулар жоқ төбемізден бұл тауды. Тодағай боп туылмадық әттең ай. Атырау әкелермен, әкелермен бір тауды. Бейнесайыс жалғастырамыз. Аягөз құрамасы. Біздің Аягөз махаббатын отаны, ал Аягөздік жігіттер алдына мақсат қойса, соңына дейін жетеді. Бейнесайысымыз сол туралы. Жігіттер, маған мына қызын алып қалды. Оны алып қалса не істеп отырмыз? Кеттік. Махаббаттың отанынан келгеннен кейін махаббат туралы тамаша дүние. Жалғастырайық. Күлтегін Астана. Құрметті достар, жалпы қазіргі таңда телеарналарда жарнамалар өте танымал. Сол жарнамалар арқылы тарихты насихаттауға болады. Қазақстан ұлттық арнасына ұсыныс. Басыр, бізге жау шапты. Қанша мың қол екен? 20 мың. Біз қаншамыз? 600. Бізге көмек керек. О, таптым! Жалын Төс Батыр келеді, бізге көмек береді. Жалын Төс Батыр. Жаудың қолы қалың екен. Қолбасшылар, қандай ұсыныстарың бар? Тұт, құйылдан шабуыл жасайық. Бірінші шай ішеміз,
Етті салып қойдым. Еттенген сорпа дайын тұр. Олжабай, сен аш болсаң өз-өзіңе құсамайсың. Мә, құрт жеп ал. Қалай, жақсардың ба? Иә, жақсардым. Тігінен шабайық. Тамағың қорқып қалды ма? Онда супратифрун. Саған көмектеспейді. Сондықтан сүт жығытып ішіп ал. Алға, алға! Тамақ ауырғанын басатын ыстық сүт. Мадина жеңгенің қолымен сауылған, енелер қауымдастығымен ұсынылған. Сіздерге ұнап қалған сияқты. Ұсындығы 2 метр, қалыңдығы 10 сантиметр, жылдамдығы секундына 3 қадам. Құны бар жоғы 18 ақ қой. 18 қой? Қой бізді екі ақ қой ендеше. Уайымдамаңыздар, айына 2 қойлап төлеп, 9 айда алып аласыздар. Жоңғарлармен тексерілген. Эфирде ауа райы. Ертең Испиджаб қаласында сынап бағанасы плюс 25 градусты көрсетеді. Ал Отырар қаласында 27 градус ыстық. Шаш қаласы жаңағана Шайбан әулетінің құрамына еніп кетті. Жетісу өңірінің тұрғындарына ескерту. Ертең оңтүстік шығыстан 15 метр секунд жылдамдықпен жоңғарлар шабады. Сақ болыңыздар. Бүгінге ауа райы легі осындай. Қош болыңыздар. Жақсы. Жалғастырайық. Сырдария құрамасы, оңтүстік Қазақстан облысы. Достар, жалпы өмір ол бір кино. Ал Жетісай өз алдына бір кино. ...45 градус ыстыққа шыдай алатын адамдарға арналған фильм. Бұл қалада 80 мың адам. 360 мың құлақ, 2 миллион 560 мың тіс және әлемдегі жалғыз сиқырлы құмыра бар. Енді жоқ. Бұл қаланың жігіттері қыздарды үнемі жоғары қояды. Бүйтмен жоғары қоймай қойындар, сүріңдер! Бұл қаланың адамдары өте шыдамды. Бұл қалада Сырдария университетіне жететін университет жоқ. Себебі бұл қалада бірақ университет бар. Лаулайды кеудемде үміттің оты, сайрайды жүректе бұлбұлдады. Бұл қалада трансформер түйелер бар. Астанада бар нәрсе бұл қалада бар. Ал бұл қалада бар нәрсе Астанада жоқ. Біз қат жетсайдың ең бейік нүктесіне тұрық. Нүктесі дегенде нүктесі емес, білмейміз қы. Науғын тағы. Бұл қаланың бизнес көзі мүлдем басқан нәрсе. Жуырда Жетісай, бізге қонаққа келіңіздер. Барайын мана жаққа. Иә, біраз қызықты нәрселер болып жатқанға ұқсайды. Жасынар, Алматы аяқтайды. Құрметті достар, Жайдарман Pictures ұсынады. Жасынар ТВ. Сегіз отызда таңғы бағдарлама. Қайырлы таң, қазақ елі. Эфирде Таң Шолпан таңғы бағдарламасы. Және де бүгін біздің таңғы қонағымыз кешігіп жатқан сияқты, оған қоңырау шалып қойдық.
Осы Алматы ба, қайдасыз? О. Қайдасыз? Келатым, келатым. Кеп қалдым. Ене, кім бұл? Униклерге таман жануарлар әлеміне саяхат. Құрметті телекөрермендер, біз қазір Амазонкадамыз. Амазонкада сирек кездесетін қоңыр жыланды тауып алдық. Бұның ешқандай зияны жоқ. Бұл шақпайды. Ой, бұл шақпаған десей. Өскен болсын алмай. Бесін шайынан кейін еркек бақыты. Эфирде еркек бақыты бағдарламасы. Бізде бүгін қонақта жұмбақ кейіпкеріміз келіп отыр. Түменбаев Берік. Берік, өзіңіздің әйеліңізбен өміріңіз туралы айтып берсеңіз. Мен отбасыма міне 15 жыл болды әйеліммен. Әйелім деген көз қарағыма қарайтындағын үйде жүгіріп жүр. Маған бір қарсы шықпаған. Мен үйде мынандаймын ғой мен. Жұдырыппын ғой мен. Не айтамын сол болады үйде. Онда неге халыққа өзіңіздің түріңізді көрсетпейсіз? Енді уже енді әйелін сыйлаған еркек бақытты деп ойлаймын мен. Ұйықтар алдында американдық жайдарман ойындары. Good evening, ladies and gentlemen. Meet two judges. Rapper MC Ibek Khalil. White nigger Maxim Rosin. Politic man, my friend Murat Abenov. Stand-up comic Copen Uncle Amir Bek. Және Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасарының кеңесшісі Берік Уәли. Рахмет, бейнесайыс аяқталды. Қымбат достар, бүгінгі ойыннан соң маусымды қорытындылап, келесі жылға маусымға дайындық бірден бастауын алады. Бірінші желтоқсаннан бастап Қазақстан КВН одағының ресми сайты жайдарман.кз-де тіркеу басталады. Бейнесайыс Жоңарпай 4. Сырдария 4. 4. Төрт, үш, үш. Үш бүтін оннан алты ұпай. Аягөз. Төрт, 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 үш, үш. Үш бүтін оннан алты ұпай. Күлтегін Астана. Төрт, үш, төрт, төрт, төрт. Үш бүтін оннан сегіз ұпай. Сағыз Атырау. Төрт, үш, үш, үш. Үш, үш бүтін оннан екі ұпай. Жасынар Алматы. Төрт, төрт, үш, төрт, үш. Үш бүтін оннан алты ұпай. Қазақстан КВН одағы атынан республикалық премьер-лига сайыстарына қолдау білдірген үшін Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі жастар саясаты департаментіне алғысымызды айтамыз. Және соңғы конкурсқа кезек берейік. Үй тапсырмасы бұл жолы көптен күткен, көптен арман еткен жұлдыздармен ойнайтын болады. Жасынар Алматы. Құрметті достар, адамның әрбір күні ол да бір тарих. Сонымен студенттердің қарапайым отырысы. Тұрыш-тұрыш отырамыз, қазір Ертістің қызымен Берік келсін, отырысты басты. Тархан, жеме тұра тұрса кішкене шыдаса не болды саған? Не болды? Нағы бейді, қойып қойдың нем? Сен не бүкіл алман бір-бірден түсте қойғансың ба, Тархан? Қай, өзім жейм, не болды? Ертіс қызың қашан келеді? Хабарласып қаз, келем дейді, күте тұрайық. Әй, күтетін қыз емес олай. Неге? Өз сияқты мен жерінде көзілдері бар. Балалары сабағымызды жалғастырамыз деген шашты керек маған бір қыз шығар. Күтпей ақ қояға, тамақ жей берейікші. Тамақ жейік деймін. Әй, сұлық деген бар ғой. Сұлық деген мынандай болу керек қой. Көз десе көзі. Дұрыс па?
Ауыз десе аузы, мұрын десе мұрыны. Какасына татаса, какасына татаса. Дархан, өзің қызын еркелетсе. А, мұны отырай кім? Мен қызын Дархан, біле білсен сұлулық бетте емес жүректе. Мен ол қыздың жүрегіне ғашық болған. Ей, сен оның бетіңе қарамай қалғаннан кейін оның жүрегіне ғашық болғансың ғой сен оны. Мені. О, есіктің қызы келді. Есікті мен ашайын. Мен ашайын, сен жүрегің нашар. Сәлем, Ертіс. Таныс қой. Таныс қойындар. Менің қызым Жәния. Ертістің қызы ғой мынау. Құдай жаным, Ертістің қызы ғой мынау. А? Ертістің қызы. Кімдің кім? Ертістің қызы. А, Ертісің қызы. Жаным, жаным. Кім? Ертістің қызы. Кір, кір, кір. Жоғары шық. Сен ары отыр. Отырыңыз. Жан, мен қараш. Жоқ, қара, қара, қара. Сұлық деген мен мынандай болады. Қандай көрінді, қандай әдемі. Мен ше? Сен тартымдысың. Сүйкімдісің. Болады бай. Жания, сіз Қайрат Нұртастың Өкініш киносына түскеніңізге өкінген жоқсыз ба? Жоқ. А мен өкіндім. Неге? Енді мен түскен жоқым ғой. Отырыс басталып кетті ме? Басталып кетті. Жаңа далада жүрсім, актриса бар ғой, Жания. Ертістің қызы? Шынымен Ертістің қызы ма? Шынымен Ертістің қызы? Шынымен Ертістің қызы ма? Немна ойба? Ертістің қызы ма? Ертістің қызы? Кімнің қызы дейді? Ертістің қызы? Ертістің қызы ма? Ертістің қызы ма? Ойбай, ойбай. Кімнің қызы? Қойшы бұл. Ертіс? Әй, қалайсың дұрма қасқан аңды, есін. Шымпалуан алыпта жығады, шалыпта жығады. Ойбай! Палуан! Әй, қойындырыс, менде бір ой бар. Қыздар алмасы ойнайық. Дархан! Ондай ойын жоқ қой, Дархан. Не істеп отырсың? Басқасын ойлап табамын. Басқасын ойлап табамын. Көршілер. Немнеге шулай бересіңдер? Аға, отырсын, жастарымыз үшін отырсын. Бала шағам бар. Білеміз отырсын. Отырсын деп отырсың, кет. Енді шулай болсаңдар. Сендермен бірге шулаймын. Ей, аға, бұмыт, ұят емес пе? Қой отырыңыз, бұмыт, ұят бол. Аға, әйеліңіз бар ғой, аға, қойсаңызшы. Ажыратам. Ей, аға, қойыңыз деп. Аға, балаңыз бар ғой, аға. Менен емес. Ей, аға, ұят болады десең, барыңыз аға, бұл ұят. Жәния, мен сені сүйемін. Ей. Кім ана не дейді? Ай, айт бірін, көрші Жанян сүйем дейді. Болды, болды, қойыңдаршы болды. Отырып, отырысты бастайық. Дұрыс па, қыздар балдар жиналды. Болды ғой. Менің ойым. Жігіттер, қыздар, тым ренжімеңдер. Біз енді соңғы оқу жылымыз. Енді бұдан былай басымыз бірікпеуі мүмкін, сондықтан да бір шын жүректен бір тілек айтқым келіп тұр, иә? Сен басташ? Бастайын. Баста. Ертіс, есіңде ме, бірінші курста сен сызу сабағында сызбаларыңды жоғалтып едің ғой? Иә. Сөйтіп сен 2 алып, мен 5 алып, есіңде ме? Рахмет саған, Ертіс. Ертіс, білесің ба, сен алдыңғы жылы қыста ана үйде ешкім жоқ болып, үйге кіре алмай далада екі күн қонып едің ғой? Сол кезде мен үйде болғанмын. Сен 2 күн далада қондың, 2 күн шығамай қалған едің үйде. Сол кезде мен қолқылдап кеткен. Жігіттер, ақыры шындық айтқан екенсіз, мен де шындық айтайын. Және, мен ешқандай да қызым емес. Екеуміз группаласпыз. Екеуміз бір диплом жазып жатырмыз. Сендер осы отырысқа қыздарымызды ертіп келеміз дегесін, мен де Жәнияға өтініш жасадым. Жәнияға деген ешқандай сезімім жоқ. Мен оны жақсы көрмеймін. Ертіс. Шынында айтсаң, сен маған қатты ұнайсың. Сол үшін келдім мен. Егер мен саған ұнамасам, мен кете берейін. Қош бол. Ақымақ!
Отырға алдай самайсың ба? Құрметті көрермендер, бүгін Астанадағы маусымдық соңғы ойынымыз. Сондықтан да көрермендер, Есен аға, Жания. Мен бір шындықты айтқым келіп тұр. Ай, қойшы. Сіздермен бірге болған Жаснар Жайдарман тобы және де керемет актриса Жания Журинская. Рахмет. Жалғастырайық. Кезекте үй тапсырмасы. Үй тапсырмасының тақырыбы тау шайқалса да тарих шайқалмайды. Ортада сағыз құрамасы. Атырау облысы. Тау шайқалса да тарих шайқалмайды. 2000 жыл сағыз ауылы. Құрғыр тұрды жылап бүткен ұстаса жібермей. Сұға қолым кеп бада тұрады. Күймейді, күйіне біткен жүрді. Үшін жылап бүткен ұстаса жұнда. Нома? О? Жібермей әй. Күйіне бүгір өлмей қалады. Тау, мұнау бір. Мұнау бір пайда қаспайды. Лап бүткен ұстыра алмайды. Нағылған күйіне бір. Әй, күйінаның қызық жерін көрсетпеді ғой, дұрыс ұстай алмай тіпті. Қай жерін көре алмай қалды аты? Қай жерін көре алмай қалды, қай жерін көре алмай. Әй, суға ана қыз түсет, бетіне крокодил түсе алады, операция жасайды да күйінің қасына барады да, басқадан болып кек алып, күйіна сөз жерін бітеді, сөз жерді көре алмай қалдым мен. Ата, ата, кіна мен емес даладағы антеннен, мен ұстап тұрмын. Тау, антенна, антенна. Бала болып бір лампочкада ұстай алмайды, ең болмаса күйіне көрмесек. Ең болмаса шай шекте бұл үйдің келіні қайда? А? Туу, ата! Ай, мұнау да бір аяққа оратылып, жүріп бетін жерде жүріп, мүмне бәлем мұнасын бәр. Туу! Ту, ата, сіз бар ғой, қызықсыз. Мен антен ұстайым ба, сізге шай құям ба? Ұстап тұрым ғой? Бәсе көрінбейтін ұқайда жүрдейм. Әй, тұршым, мен ұстамнан, кішкені мен ұстай берем ба? Түнімен қаңғып бұл да бір. Бар ұста, дұрыстап ұста, көрсетпейді атам, кеносы көрілмей атыр. Базарға да бар алмадым ата бар ғой. Базарға не ап бір алмадың? Ата, антен ұстап тұрған жоқым ба базарға, бар алмадым сол үшін. Әй, келінау, айтпақшы базарға жібердім сенің адамды. Кімді? Такси сәбет жібердім. Мәғасқа онда сәбет па не? Ата, сәбеттен басқа ешкім табылмай қалды ма? Енді сол ғой. Құрметті, көрерменде. Шайыл отырмыз. Біздің үй тапсырмасы басталды. Ұят болмасын, тамашылаймыз. Шайылын алып отырмыз. Әй, алау антенін ұстап тұрау, а? Дұрыстап ұста. Әй, бала, қос анаң. Ой. Енді мына жоғарыда айтып өткен. Осы жерде бірдеме бар. Ата, нәжі бау, бормен сіз қою керек қой. Бормен, бормен. 15 жылдың ішінде қандай кеш жарық, эфирде дода. Студияда Берікәли. Алдымен өздеріңіздің барлықтарыңызды. Осы бала жақсы айтады. Жақсы айтады ғой. Ата, бірақ 10-15 жылдан кейін көреміз не айтатын. Біз бүгінгі хабарымызды осы Қазақстан 15 жылда қандай. Биыл мәдениет жылы ғой, бір концерт көрейікші. Ой, құрсын. Ойбай, ана ауыстыр бала. Пульт қайда? Пульт? Чай алыңыз. Пульт деп атыр ғой мынау ғой. А?
Жатады неді осы жерлерден бір. Менен сұрайды да жүрек қашан көрсем. Кез келген жерде. Көлмем, қараш, мынаның астын қараш. Жат! Жат ұшыр! Сен бала бар ғой? Мә, пультыңды ал. Екінші рет ана итті музыка мектебін апарушы болма, түсіндің ба? Нота менен үретін болыпты. Ой, қос табай, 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 бала, бала, бала. Құтты болсын аға жан қуанышын. Азамат бол бершет тау жұбанышын. Енді мына жоғарыда айтып өткендей, бүгін тәуелсіздік күнінде осы Қазақстан үндесі. Берік Уәлиді көре берейікші. Қандай? Құрметті көрермендер. Біздің үй тапсырмасының негізгі шарты? Жұлдыз бен көрініс. Бірақ біз ешкім бір жұлдыз бойлаңдырып шекте қойған жоқ. Қазақтың бәрі алды. Жақын-жақын отырамыз, тамашалаймыз. Өткенде тонада. Ассалаумағалейкум астана. Сен ақ мына жердің шаңын шығарып билеп тұрсың, мен үйіме келіп ап. Ассалаумағалейкум ата. Ай, аман. Анашым жіберіп тұрады, жартынан бере қоясыздар ма? Сен бұлай өз даусыңда сөйлеп сұрауға болмай ма? Өз даусыңмен сөйлесеш, адам құсап. Үйде қонақтар келіп тұрады, о, жартынан бере қоясыздар ма? Жартынан дейді мынау. Нан ба? Бері. Сұрайды да жүреді осы бала. Көп-көп рахмет. Сау бол. Оқа шоға сұра! Ата, ұялмайсыз ба? Ой, ой, әй, келін ау. Мынау ғой бала? Ой, ата, бұл анау, оймақтың баласы ғой, ине қайрады. Инесіз тағы? Көрес осы бала бар ғой, бір жет тесіп шығады. Әй, тес әлмаса ше? Ту, ата, шешесінің аты кім? Оймақ. Оймақ. Бір жетті десет деген сөз. Ай! Ой, бір мой, қатырасын әке. Саламат тұрма. Саламат. Бұл? Науш? Науш? Саламат. Енді қазақты айтады о. Жолымыз алыс болып, кел алмай атырғы енді. Мұна енді кезінде бірге жүрген жолдаш жігіттер едік бәріміз. Шіркін, қазақта бір жақсы сөз бар ғой. Іштен кеш жақсы деген. Соны айтайын. Сен кімсің? Мынау Қайыржан үй емес пе не? Қайда Қайыржан, Қайыржанның үй келесі үй. Кешіресің. Жаман ұрымды бастап. Ата, айттым ғой, қоршауының бәрін бекітіп қояйықшы деп шарбақты. Жалғасы қайды ұғыр. Жалғасы, балаңыз ғойында айтпайсыз ба? Жетсін, енді. Ах, бақ шеркін, ә? Бұл ауылдың қызары, басқа ауылдың қызары мүлде мұқсамай. Раушан гүлі секілді ғой. Басқа ауылдың қызары шаштағы сары болса, біз ауылдың қызарының шашы қара. Бақ, япырмай. Алло, сен өзі бұлай ауырмайсың ба? Көрініп тұрмын ба не? Көріп тұрсың, ана тесіктен бір шығасың, мына есіктен бір шығасың. Мана, бәрі естіліп отырмын не? Барш, а? Барш! Ата, бокс басылды, бокс қарай, бокс, бокс, бокс! Не дейді, бокс? Қос, қос, қос табе! Көрек, боксыңды қос айналай. Ту, ту, ата! Не ағып отырып алыңдар, бұлай тұрыңдаршы, барыңдаршы үйлеріңе. Не үйлеріңде теледидар жоқ па? Адам сияқты өз үйімізде өзіміз теледидар көре алмаймыз. Тұршы бұлай, а, тұршы! Міне, отыршы бұлай! Я, апа, мойша тегін түсейбеш! Міне қазір 19 секунд. Ай, 19 секунд, 15 секунд, 14 секунд, 12, 11. Енді 10 секундтан кейін Қазақстан қоржынына тағы бір алтын медаль түспек. Біз оған шүбә келтірмейміз. 5 секунд, 4. Бітті. Бекзат Саттарханов, олимпиада чемпионы.
құрметті көрермендер, тау шайқалса да тарих шайқалмайды. Шайқалмас тарихты болдықпайтын ол біздің батыр ағалар. Сенемде шамам алдым аман қарлар қаптап, таулардан қорғып өтемін саңғарлар таптап. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам армандым қарым армандан таптап. Бізбен бірге үй тапсырмасына өнер көрсеткен өнер жұлдызы Айгүл Иманбаева және сағыз құрамасы. Жайдарман, ол үлкен теңіз. Біз сол теңізде 7 жыл жүздік. Міне, жағаға да жеттік. Шіркін, сол 7 жыл теңізде кемемен жүзген кездер ай. Шалқар теңіз шалқып жатқан айдыным бай. Сол айдында бірге жүзген ай күнім ай. Бақыт кемеміз ай, қалқып келеміз ай. Жүрген қазақ күндерім ай, шіркін ай, арман ай, сенменен өткен күндерім ай. Рахмет! Шіркін ай, арман ай, бірге жүрген қазақ күндерім ай. Жалғастырайық. Үй тапсырмасы жұлдыз бен Аягөз құрамасы. Аягөз қаласы мәдениет үйінің актерлары кезекті бір қойылымға дайындық үстінде. Ал енді жігіттер дайынсыңдар ғой. Бүгін соңғы күн. Балалардың бір көңілінен шығатын көрініс ойнауымыз керек. Болды, мен келдім. Бір дос бар, мұрнынан қан кеткенше. Бір дос бар, қалтадан мал кеткенше. Бір дос бар, кеудеден жан кеткенше. Адал дос. Қалыңыз қалай? Жақсы. Ата-аналар міне. Айбек ағалардың ата-аналары мында отыр. Осында келіңіз, ата-аналар анда көреді. Көрініс балалар. Мен ата-ана емеспін. Енді. Комиссия келеді ғой сіздерге. Ертең келеді. Соны көруге келдіңіз. Мен сол комиссияның орынбасарымын, алдында мен келем бірінші. Аға келмес бұрын мен келем. Не істейсіз? Тексерем. Сіз тексер? Иә. Yeah. Бүгін тексеріңіз? Қойылым қоясыздар. Қойылым қоямыз. Қандай қойылым? Бауырсақ ертегісін ойнаймыз балалардың. Бауырсақ? Иә. Yeah. Кім жазған? Кім жазғанда бір кісі үйінде отырып балаға ертегі айтып отырған ғой, сөйтіп жазып кеткен ғой. Болды, болды, болды. Дайын ғой. Дайын. Мен көріп жіберейінші. Отырыңыз, иә. Бастай берейік пе? Бастаймыз, дайын жігіттер. Ерте-ерте-ертеде бір кемпір мен шал лашық үйде өмір сүріпті. Тоқташ, қайда өмір сүрді? Лашық үйде өмір. Анда дұрыс емес, өзгертші. Біз Қазақстан дамып келе жатыр ғой, лашық үй несі кішкене. Күнде жаң үй саламыз, өзгертші кішкене. Маған сөз келеді, маған. Мейлі, мейлі, өзгертейік. Ерте-ерте-ертеде бір мемлекеттік бағдарламамен салынған керемет үлкен ғимаратта дұрыс дұрыс болсын. Бір кемпір мен шал өмір сүріпті. Не ғой, тоқташ. Кемпір мен шал нешеде? Шал 63-те, кемпір 58-де. Шалды 64, кемпірді 63 қылшы. Жай ма? Біз зейнет жасына толған жоқ қой, екеуін қалай кемпір мен шал деп айтасың? Мейлі, айтайық. 64-тегі ата мен 63-тегі апа өмір сүріпті. Әй, кемпір! Иә. Yeah. Қарын ашты. Бауырсақ пісір. Әй, hey, нен мен пісірем? Не ұн жоқ, не майын жоқ. Ойбай, мынау не деп жатыр?
Ұн жоқ, нан жоқ, несі өзгерт? Ай, өзгертші, құдай үшін өзгертші, тарихыңды білмеймін, мен комиссиядан қорқамын. Өзгертеміз бе? Өзгертіңдерші, кішкене басқаша ойнайсаңдар. Мақұл, мақұл. Қалтада ұсақ дейін жоқ. О, ылғи ірі. Әлгі дүкенге барсам, сатушыда майда жоқ. Өзің бауырсақ пісірші. Пісірайын, пісірайын да. Сүйтіп әжеміз бауырсақ пісіріп, ол бауырсақты суытып қояйын деп, терезенің алдына қойса, әлгі бауырсақ орнынан тұрып, қашып кетеді. Мама! Қашты деп айтпаш. Қашады ғой енді! Қашпай ақ қойсыншы, басқалай өзгертші кішкене. Қашпай ақ қойшы жарай ма? Бергеш қайтадан келші. Ата, апасына бауырсақ жасап бер дейді. Апа, бауырсағын алып, терезең алдына қойса, терезең алдына қойса, әлгі бауырсақ орнынан тұрып, болашақ бағдарламасы мен шетелге оқуға кетеді. О! Сүйтіп әлгі бауырсақ, ормандардың арасында әндетіп келе жатса, Ата, манда қаштым, апа, манда қаштым. Ой, ой, мынау қайттан қашып келе жатыр, сен қашпашы. Әй, өлені солай ғой енді. Қашпашы. Әні сол ғой. Қашпай қойсыншы, басқан айтсыншы, басқан білесің ба? Біз бәріміз айтатын ән бар ғой, әнәру. Қандай? Клипке түстік қой бәріміз. Аспанға қараймын жұлдыз. Иә. Соны айта берші. Орманды да алып тасташ. Орман не істеп, күнде басқа жерде жүрсің, орманда не істеп жүр? Сүйтіп бауырсақ, Батыс Европа, Батыс Қытай тас жолымен. Әндетіп келе жатты. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын. Сол кезде алдынан қасқыр шығады. Бауырсақ, мен сені жеймін. Мынау не деді? Не дедің? Жеймін. Жеймін деп, айтпашы. Айтпашы жеймін деп. Мұна, ваше қасқыр не ғы жүрмәжде? Қасқырды алып тұсаш, басқа аң жоқ ба? Мейлі, мейлі, мейлі. Сөйтші, кетші бар. Қайттан шықшы. Бауырсақ әндетіп келе жатса, аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың... Сол кезде бауырсақтың алдынан барыш шығады. Бауырсақ, бас киімінді әкел. Мә? Мә? Осы дұрыс қой. Сөйтіп, бары сөз жайымен кетеді. Бауырсақ арғарай келе жатқанда... Браво! Осы жерден ертегін бітіре саш. Қалай бітеді аға? Кәдімгідей бітіре саш. Ертегінің жалғасы бар. Мына балалар не ұғат қазір? Балаларыңда шатағым жоқ, комиссия оқса болды ғой. Аға, болмайды. Қалай болмайды, не бар арғарай? Арғарай тағыда жейтіндері бар, бүйтетіндері бар. Қысқартып тасташ бәрін, жағдай жоқ анау мынау. Мейлі, мейлі, болды. Тасташ бәрін. Болды. Бол осы жерден қалсын. Басынан бастап бір көрейікші. Басынан бастап. Е, басынан бастап. Есінде ұмытып қалмасын бәрі, е. Ерте, ерте, ертеде мемлекеттік бағдарламамен салынған керемет үлкен ғимаратта жасы 64-тегі шал мен жасы 63-тегі кемпір өмір сүріпті. Әй, кемпір! Қалтада ұсақ дейін жоқ. Алғы ері. Әлгі дүкенге басам, сатушыда майда жоқ. Өз қолыңмен бауырсақ пісір. Пісірайын. Сүйтіп әжеміз бауырсақ пісіріп, оны терезең алдына суытып қояйын десе, әлгі бауырсақ орнынан тұрып, болашақ бағдарламасы мен оқуға кетеді. Сүйтіп бауырсақ, Батыс Европа, Батыс Қытай тас жолымен ән айтып келе жатқанда, аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдызды... Алдынан барыш шығады. Бауырсақ, бас киімінді әкел. Мә? Үйстіп барлығы бақытты өмір сүріп, ата мен апа үлкен бір байлыққа қолдары жетіп, керемет семья болады. Жарайсың, жарайсың. Міне, осы ертегіні ертең комиссияның алдына қоясыңдар. Немене?
ертең осы ертегіні комиссияның алдына қойып, комиссияға өтетінде мен толық кепілдік берем, ақша бөледі, сен барысты ұмытып кетпе. Жақсы ма? Ұмытпаңдар. Ә, не? Үш тілде қоясыңдар ғой, білесіңдер ма ертегіні? Най, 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 нарында най, най. Жайдарман жастар шығар дарашыңдай, көрермен ақ көңілді жанашырдай. Тарихтан тәлім алған қазағымның ұрпағы ұлы болсын бабасындай. Бақытты болыңыздар. Сіздермен болған Аягөз құрамасы және айтыскер ақын Ринат Зайтов. Жалғастырайық. Сырдария құрамасы. Тақырып тау шайқалса да тарих шайқалмайды. Құрметті достар, біз сіздерге бір маусым бойы қазақ батырларының жоңғар шапқыншылығына тойтарыс берген көрсеттік. Ал келесі кезекте сол қазақтардан жеңіліп келген жоңғар әскерлері. Бәрі сіздің кесіріңізден. Сіз болмағанда біз отар едік. Бәрі дұрыс шешім қабылдамаған. Мен қазір сайландым ғой қоңдайшы болып. Ол қоңдайшыларын қазақтарда тұтқында жатыр ғой. Естідім өткендегі шайқастарыңды. 50,000 әскер болып барып, қазақтың 600 әскеріне жеңіліп кепсіңдер. Масқара болдық. Масқара болған былай тұрсын, жер болдық. Жер болған былай тұрсын, есеміз жіберіп алдық. Есемізді жіберген бұлай тұрсын, жексен таптық. Әй, есемізді жіберіп деп қоясын, шарасыз қалдық. Шарасыз қалдық, қы-қы-қы. Қазақтардан осы жолы қалай болмасын, кек алу керек. Кімде қандай амал бар? Әміршім, мені жіберіңіз. Мен қазақтың кез келген батырымен жекпе-жекке шығам. Тіп, жекпе-жекке шығамды. Әй, қазақтың кез келген батыры. Сен сияқтының төртеуін төрт жаққа шашып, үшеуін қайт жинап алып, қолыңды қол, бұтыңды бұт, өзіңді өзіңді жібереді. Сосын ана көзіңді ойып, құлағыңды кесіп... Ей, бол де, айта бермен үштінді, ұйықтай амай қаламай. Бұл жолы біздің емес, қазақтардың қаны төгілу керек. Қан төкпей-ақ... Сөзбен шешіп қайтайын, жіберініші, мені. Мұна әңгім ұстап отыр. Бір сөйлеммен бүкіл қалқы шашады. Қазақта қаншама би шешендері бар. Үлкен-үлкен дауылдың басын бірақ сөзбен қайтарған. Ертең сен солардың алдына барып тұрсаң, кік-кік-кікті өзің таныстырам дегенше, олар сенің не мәселемен кегеніңді ұғып, түйінің қойып, атқа теріс қарап отырғы жібереді. Сол кезде ана қазақтың сарайы көз алдында алыстайды бұлар. Болмайды бұлай. Немене, аттың тағасын аяғыңа байлап алғансың ба? Жоғай! Атпен қосып байлап алғаныма шабуға ыңғайлы болсын деп. Әзілің доғар. Мынау кім? Қазақтың аруы. Мынау не? Қазақтың қаруы. Қызды қайдан таптың? Қалың орманнан. Мынау кімнен алдың? Бейбіт қорғаннан. Ұйқасыңды жинастыр айналайын. Қазақтың қызы бізде екен, қазақтардан кек алу болжалы оңай болады. Иә. Армысыңдар жоңғарлар. Уай, о, дайындалып кепті. Әрің жеттім о. Е, кімсіңдер? Есімім Бағлан, қазақтың батырымын. Ал мен осы батырдың шопырымын. Е,
не мәселемен келдіңдер қазақтар? Аруыма келдім. Ал мен қаруыма келдім. Сен екеуің тек ұйқасымен сөйлейді екенсіңдер. Жаугершілік заманда аруды іздекпегенің қайсы асқаның қазақ? Қазақта арудың жөні бөлек. Бас екеу болса, мал төртеу болады. Төрт құбылаң тең болса, ойлағаның болады. Төрт терезең тең болса, шаңырағың берік болады. Сен мақалың бәрі төртке қатысты екен, Қазақта тағы бір мақал бар. Төртеу түгел болса, жігіттер. Білем, сен ана Наурызбай, Бөгенбайларды айтып тұрсың ғой. Жоқ, Ердос, Айдар Мырзахандарды айтып тұрмын. Қазақ, кімсің? Өзіңді таныстыр, кімнің ұрпағысың? Атадан алтауымыз, Ерғалидан төртеуіміз. Біріміз кеттік, біріміз келдік. Ерекең еркін жіберген ғой сендерді. Жоңғар, қаруымды қайтар. Ханем. Мұнан қаруын бермесең жеп қоятындар бар ғой ма? Аруыңды қайтар. Сен тұра тұр, сенімен сөйлесуге болатын сияқты. Аруды алып кететіндей не өнерің бар? Әкелді омбыраны. Біздің елдің жігіттері жігіттердің жігіті біздің елдің жігіттері ау жігіттердің жігіті біздің елдің жігіттер ау жігіті біздің елдің жігіттері жігіттердің жігіті. Сөзін жаттау қиын болған жоқ па қазақ? Ал жұп болсын кәне. Сен құдалықта тұрма едің? 20 жылдық қуып отырмыз жерде. Ал қазақ, менің соңғы сөзімді тыңда. Аруды алғың келсе, ат басындай алтын бересің. Жоңғар, сен менің соңғы сөзімді тыңда. Аруды қайтар, ат басындай алтын алғың келсе. Мен не айттым сонда? Енді сен менің соңғы сөзімді тыңда. Алтынмен қоса Алатаудың бөктері мен Іле өзенін бересің. Енді сен менің соңғы сөзімді тыңда. Алатау тұрмақ, Іле өзені тұрмақ, бір тамшы суға да зар қылам. Енді сен менің соңғы сөзімді тыңда, қазақ. Неге осы сіздер соңғы сөздеріңіз жүйелеп алмайсыздар ма? Мәселенің шешімі жекпе-жек болсын, ақыры батыр екесін. Менің батырыммен жекпе-жекке шығасын. Ал батырым сәттілік, ал саған жеңіліс. Түсіндің ба? Менің әміршімнің бетіне. Алло, полиция. Бұл қазақтар тек соғыстан жеңе алмайтын болды ғой. Келесі жолы жүзуден ба барайықшы.
Рахмет, достар. Үй тапсырмасының тақырыбы тау шайқалса да тарих шайқалмайды дейді. Тарихта қаншама батыр жігіттер болған. Ата-бабаларымыздың жасаған әрбір ерлік істерін есте сақтап, болашақ ұрпаққа жеткізу біздің парызымыз. Тарихты ұмытпайық. Сіздермен бірге болған жігіттер квартеті Бағлан Абдыраев ағамыз және Сырдария құрамасы. Рахмет. Қазақстан КВН одағы атынан Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатын алғысымызды білдіреміз. Республикалық жоғары лига сайыстары осы Жас Отан жастар қанатының қолдауымен өтуде. Және қымбат достар, биылғы маусымның соңғы ойыны, соңғы сайысы және сол соңғы сайысты орындайтын соңғы команда. Күлтегін Астана. Жаңа жыл қарсаңы белгісіз бір пәтер. Қожайын, біз келдік. Ей, тыныш, біз қарақшымыз ғой. Кешір. Мен түсінбедім. Біз неге бұлай киініп алғанбыз? Дұрыс қой, жаңа жылды біліп қоймау үшін киіндік қой енді. Онда мен Наурызда шақырмаңдар. Неге? Шапан мен қашқан ыңғайсыз ғой. Аяз ата! Мен сіздеріні келетіндеріңізді білгемін. Қарғы сатқыр, бізді біреу сатып жерді, серік па біреу сатып? Ай, болды, сабыр! Сабыр ма сатып жіберген? Ай, сабыр сақта деймін саған! Оны немеге сақтайсыз, оны біз сатып жерген жоқ? Болды, тыныш! Аяз ата, мен сіздерге көп тақпақ дайындап қойдым ғой. Сәлем, балам! Аңсап жеттік алыстан, айласпандан ғарыштан, денсаулық тілеп баршаңа, сәттілік тілеп шыршаңа, өтер, кетер ескі жыл, құтты болсын жаңа жыл. Мінеке балаларымның ойлары да бойлары да өсіп қалыпты, я? Осы үйде бір ақылды бала бар деп еді, керемет тақпақ оқып береді, біз сыйлық береміз. Кім айтады қанекей? Мен айтайыншы, аппақ жапалақ деп қаржауаттым бастан қал. Аяз ата ғой! Аке, біздің үйге нағыз Аяз атаның өзі келді. Ту! Аяз ата айттым ғой мен саған, бәрбір баламыз танып қояды деп. Пизда. Әуре ғып, сақал мұрт тақтырып адамға. Енді өзің ғой жыл сайын осылай киініп алатын, сосын маған ренжисің. Енді әдет болып қалған ғой. Ал, мынау, өнерпаздар келген екен, балаларым сіздерге бір тақпақ айтып берсін, әнекей. Аяз ата кетті, терезені ұртты, оң қолына шығарып, соқ оны. Балам, тұра тұршы, балам. Мен саған қанша рет айтам, олай айтуға болмайды. Тақпақ ішке салу керек, жүрекке салу керек, шын ниетпен беріліп айту керек. Мысалы былай, балам айтып берсін, мә, балама үйреніп берейші. Аяз ата келіп тұр. Бізге сәлем беріп тұр. Бір қолында шоколад, бір қолында мармелад. Тағырым. Батыс елдерін жаулап алып, үзеңгілі босатып, ат үстінен түскен соң керуендегі әйелдер қанша бала тап. Мынау енді осы жалғаса бере ме? Осы міне. Осы, актермін деп театрдағы монологын кез келген жерде оқи береді. Енді қалай тоқтатады бұны? Оның жалғыз амалы бар. Асу ерім! Бүлдің Аяз атаның алдында ұятқа қалдырғаның болмады. Садаға көп кетейін! Доғар! Сендер шынымен осылай ұрсыздық! Құрметті жігіттер, ой, кешіріңіз, Аяз ата қоян кешіріңіздер. Жаңа премьераға дайындалып жүр едім кішкене. Я, айбетпеңіздер. Дұрыс е. Тақпақ айтты ғой, бала, мен сіздер бір ән айттырасыздар ма, немесе ой. Бұларда ән болу керек, ән. Я, ән. Бар. Ән бар, я. Сен айт, бір ән айт. Мен айтам, бірақ менің әндерім балаларға арналмаған. Бірдеме келтіресің ғой енді. Құтқар бізді.
кетті құтқарасына. Орманда үш қоян жоғалды. Ол күні бір қасқыр аш болды. Ол қасқыр 10 жылға қамалады. Тоқылдақ пен дос болмаңдар балалар. Алжан ай, жақсы, біз басқа балаларға бару керек еді. Жоқ, бергіңдер, бендер қайда? Жұмыс істеңдер. Бұлар да әлі ертегі болу керек. Ертегі ойнатыңдар. Ертегі. Бар ертегі. Бауырсақ деген ертегі бар. Сен бауырсақ боласың, ортаға тұр. Қашасын, сенің алдыңнан қоян шығады. А мына кім ба? Қоянын сен жейім қазір. Қоян сен мен жемеймін, мен саған тақпақ айттырым. Тоқта. Балам, жаным ау, мен саған айттым ғой жаңа, қалай дедім. Ойға сал, сосын ішке сал, сосын жүрекпен шығар. Жарай ма? Иә. Міне. Қоян, жақсы шықтың сен, секіріп күш шықтың. Осылай, қоян, секіріп шыққан. Секіріп шыққан кезде. Мен сені жейім де. Мен сені жейім десең, сенен ешкім қорықпайды ғой. Мен сені жейім! Қорқу керек! Мен сені жейім! Жейім! Міне қоян! Жейім! Міне, нағыз қоян, жарайсың! Болды, доғарыңдар! Менің тәбетім жоқ! Бір мың 947 жылдың жазы еді. Сені сол түні алғаш көріп, мөлдір көзіңе қарап, есімнен айырмас алдай, ғашық болып қалмады. Сол сәт. Асыл бауырсақым, енді қоянның алдында ұятқа қалдырғаның болмады. Садағаң боп кетейін, садағаң боп, доғар! Айттымын! Сендер шынымен қуады кетсіңдер! Айбеттеңіздер, премьераға дайындалып жүрдік. Біз болды, қайтамыз, басқа балаларға бару керек. Қайда барасыздар? Ойын қайда? Иә, баламен ойнату керек қой баланы. Болды, шыршаны айналайық та қайтайық. Жоқ. Шыршаны айланбаймыз, жігіттер бір қазақи ойын. Қоян, сен білесің ғой, қоян? Жоқ, білмеймін мен, іштінен білмеймін. Қоян білмейді. Жол, ойын бар ғой бір теке. Соқыр теке. О, соқыр теке. Соқыр теке кім? Жоқ, мен бола салайын. Сіз болыңыз. Болды, соқыр теке, көзің байла. Бір теке жақсы, екі теке одан да жақсы, байла. Байлаңдар. Байла. Аяқтан шалу жоқ, жігіттер. Ал, кім шалады? Енді айналдырамыз. Айналдырсай. Ойын, бас, тап, кеттік. Мен бірінші табалдым. Біздің заттарымыз қайда? Жиһаздарыма сүйем! Мен келе жылы Аяз Атаны көтпеймін. Не болды балам? Мен оларға ренжіп қалдым. Ай, жігіттер, рахмет. Керемет ойнадыңдар, бар ғой, сеніп қалдым. Бірақ қоян, сен кішкене анау артикуляциямен жұмыс істе, жарай ма? Дауысыңды грудныйға сал, болашақта ше. Аяз Ата, сен де кішкене пасыңмен сөйле. Иә, рахмет жігіттер, міне ақшаларың жақсы болды, бар ғой, балам енді аяз ата керек деп әуре қылмайтын болды. Көп рахмет. Сау болыңдар. Жігіттер, айтпақшы, заттарды кіргізіп кетіңдер бәрін. Бала тәрбиесі маңыздырақ. Құрметті достар,
тау шайқалса да, тау шайқалса да тарих шайқалмайды. Ал біздің болашағымыз шайқалмас үшін қара шаңырағымыздың иесі кішкентай бүлдіршіндеріміздің балалық шағы шайқалмау керек. Бізбен бірге үй тапсырмасын ойнаған кино және театр актері Әділ Ахметов. Құрметті достар, қазір біз сахнада күлімдеп тұрғанмен біздің жүрегімізде сіздерге деген қимастық сезім бар. Себебі тарихта кез келген нәрсенің соңы болады. Күлтегін командасының Жайдарман тарихындағы соңғы ойыны бүгін. Соңғы ойын, соңғы ән. Алғашқы сахнаға шыққаным, қобалжып тұрып микрофонды қолға ұстағаным. Есімде алғашқы әзіл күлкісіз едің, қашанда сол күнде. Жүрегімде менің Жайдарманда өткен өміріме шуақ берген жарқын күндер, жарқын күндер. Мәңгі өшпес сезім халқым, рахмет саған. Біздің ойда жалғыз арман, бұл ойында соңғы қарам. Жайдарман, керемет жетім ауысым үшін рахмет. Білімнің елі Еуразия, таңдарасың нұрлы ғасырдан. Сайыс аяқталды. Командалар, сахнаға. Ұпай сандарына кезек берейік. Үй тапсырмасы, Сырдария құрамасы жетсей, жоғарбал алтыпай. 5-5-5-6, 5.10-2 пай. Аягөз құрамасы. 6-6-6-6-6. Толық 6 пай. Күлтегін Астана. 6-6-5-6-6. 5.10-8 ұпай. Сағыз Атырау. 6-6-6-5-5. 5.10-6 ұпай. Жасынар Алматы. 5-5-5-5-5. Толық 5 ұпай. Бүгінгі сайыс туралы Максим Рожин. Ассаламу алейкум, армысыздар, құрметті көрермендер, командалар құтты болсын. Сіздерге рахмет, шын мәнісінде мына ойында кім жеңімпаз болған мен үшін әлде жастырын бір жұмбақ болып тұрған сияқты, өткені барлықтарыңыз әрбір сайыста өзінше бір фаворит болдыңыздар. Ойындарыңызға рахмет. Марат аға. Енді шынымен де Жайдарман ойыны, әсіресе финалдық ойын, біз елімізде барлығы күтіп, бір сағынып жүретін керемет үлкен мереке деп өзім есептеймін. Мен ойымша бүгінгі азаматтарға қандай қасиет керек? Батыл болу керек, ізденпаз болу керек, талантты болу керек, тәуекелшіл болу керек. Осы жастардың барлығы тек қана сахнада емес. Алдағы қай жерде жүрсеңіздер де, өмірдің қай деңгейіне барсаңыздар, қай салаға барса да, тек алда болатын жігіттер мен қыздар деп ойлаймын. Сол себептен сәттілік тілегім келеді. Айбек Қалиев. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Бүгін финалдық ойын өте керемет дәрежеде өтті деп бағалаймын. Күлтегін командасы мен жастар өздерінің биігінде. Ал енді мен биылғы жылдың жаңалығы деп Сырдария құрамасын атар едім. Аягөз бен Сағыз босау болмаса да белгілі, соңғы жылдары Жайдарман қанатын кеңге жайып, қазақтың әрбір ауылын аралап жүрген сияқты. Оның дәлелі соңғы уақыттарда қалалық жоғарғы оқу орындарының
командаларына қарағанда ауданнан, ауылдан келген командалар анағұрлым мықты болып жатыр. Оның себебі қазақы қалжыңның уызы ауылда жатыр. Оның дәлелі мынау Сырдария, оның дәлелі Сағыз, оның дәлелі Аягөз, оның дәлелі Қармақшы деп есептеймін. Бізге бүгінгі ойында бес команданың бесеуі де фаворит болып есептелді. Ең бірінші тізімді қарағанның өзінде де солай көрінген. Дәл қазір кімнің чемпион екенін айта алмаймын, бірақ бес команда да чемпиондыққа лайықты өнер көрсетті деп ойлаймын. Көбет аға. Ассалаумағалейкум ағайындар. Бірінен бірі өтеді. Осы тұрған командалардың барлығы да бір қабыл сияқты. Онда әдетте елейді ғой. Сонда керегі бір жаққа, кебегі бір жаққа қалып тұрады. Мен ырза болғаным осы бір қап оның жайдарманның командаларының ешқайсында кебегі жоқ. Әңгіме бәйгеде емес, осыған қатысқанның өзі неге тұрады жігіттер? Жолдарың болсын. Бергөлі, түйіндеңіз. Мына масақ жинау деген бар ғой. Масақ деген алдындағы төрт комбайн бәрін айтып қойды. Масақта қалдырмады маған. Шын мәнісінде өте жоғары деңгейде өтті. Бұл бес команда қазір бөле жарып айту өте қиынға соғып тұр. Ең бастысы бүгінгі келген осы жиынға кешке жиналған азаматтардың барлығы біраз өмірлер ұзарғаны айқын. Өйткені қаншама күлкілі сәттер сыйлады бізге. Көрермендер де солай деп ойлаймын. Сол себепті мына бүгінгі кеште бәрі болды. Ашты, шынайы, әзілде болды, арзан күлкіде болды, оны жасырмаймыз. Ең бастысы финалдық сайысқа сай әдемі жайдарман болды. Рахмет, бәрекелді. Қымбат достар, алдымен номинация. Марапаттау кезеңі, алдымен номинация. Биыл ұйымдастыру алқасының шешімімен. Жалпы үздік ойыншы атағын біраз зерттедік. Бір ауыздан шешім қабылданды. Маусымның, яғни тарих маусымының үздік ойыншысы Жетсай Марат Сәрсенбаев. Орындарға кезек берейік. Жалпы ұпай саны 13.7. Финалист атағына ие болған 13.7 Жасынар Алматы. (Плодисменты) 14.2 халықтың сүйіктісі Сағыз Атырау. (14.6 қола жүлдегер, яғни үшінші орын медальдарымен. 14.6 Сырдария Жетсай. 2-ші орын күміс жүлде 14.9 Аягөз. Алтын жүлде чемпион 2015 15.4 Күлтегін Астана. Тарих маусымы осымен аяқталды. Жайдарманның жайдарлы сайыстарында жолыққанша аман сау болыңыздар.